басты мәселе діни сауаттылықтың кемдігінен. Екіншіден, қыздарымыздың әсіресе осы үлкен магистралды қалаларымыз бар, біздің Астана, Алматы, Шымкент қалаларында арнайы ухти сестралардың орталықтарының болуы, меніңше бұны біздің мемлекеттің қауіпсіздік комитеті болсын, басқа дістер комитеті болсын, бұндай мекемелерден, бұндай ұйымдардан хабар болу керек деп ойлаймын. Бұлар бейресми хужраларда жұмыс істеп жатқан қыздарымыз, сестра ретінде, ухти ретінде. Екіншіден, мына таным мәселесі, діни танымның бұрынғы біздің дәстүрлі діни таныммен қарама-қайшы бағытта дамып бара жатыр. Үшінші, біздің мемлекеттің республикалық жүйенің өзіне қатты наразылық осы сұхбатқа қарап отыратын болсақ, бұны тұғиян былайша айтқан кезде, бұл мемлекеттің зайырлы мемлекетке деген наразылықты да одан көріп жатырмыз. Сонда бізге келген қауіп қалай дейтін болсақ, шындығында Қазақстанда кешегі тәкфирулла хиджра, ол оның ар жағында мына вахабистік тенденция. Біздің жастарымызды тікелей басын айналдырып, мемлекеттік білім беру жүйесімен, діни білім беру жүйесімен қарама қарсы параллель тұрғыдан қайшылықты бір жұмыстар жүргізіп жатқанын байқап отырмыз. Ал енді талақ деген немесе неке мәселесіндегі мынау діни танымында да ол қыздарымызды білмейтін болып шықты. Екінші, тағдыр мәселесі деген мәселе, бұл біздің мынау матуридия танымы ағымындағы ақидасындағы тағдыр мәселесін, оның сенімін қайтадан түсіндіруіміз керек екен. Сол байқағаным себебі біздің да матуридия ақидасында тағдырды былай түсіндіреді. Ең бірінші, адамның өзінің қалауы еркі, жауапкершілігі алла алдындағы, сол бірінші орынға шығу керек. Ал оны да таңдау еркін бәрін Алланың адамның өз еркіне, құлдың өз еркіне қалдырғандығын баса көрсетіп айтуымыз керек еді. Керек екендігін біз қазір біліп отырмыз. Ал енді тек қана осы неке мәселесі, талақ мәселесінің өзі дәл қазір жағдайда біздің қаракөз қыздарымыздың исламға деген исламофобия деген мәселе бар. Исламнан жеру мәселесінде күшейіп жатқанын байқауымызға болады.